Сәлем, достар! Бізде бәрі арнасына қош келдіңіздер. Достар, бүгінгі менің видеом мына парақшаға қарағандай трейд болады. Және де бүгін мен өзім, әрине, түсірмеймін трейдті. Бүгін студияға мен анамды шақырамын. Сәлем! Анашым, сіз менің видеома, трейдіме қош келдіңіз. Рахмет. Айшаның подписчиктерінен кешірім сұраймыз. Бір апта бойы біз, менің уақытым болмай, біз емес, менің уақытым болмай, видеоны түсіре алмай қалдық. Бүгін демалыс болғандықтан, сіздердің өтініштеріңізді орындап жатырмыз. Иә, достар, сондықтан да, достар, міндетті түрде лайктарыңызды қосыңыздар. Олай болса, бастайық, Айша. Кеттік! Және де біз осы трейдке заттар дайындап алдық. Мынау менің коробшам. А мынау менікі. Менде в основном мынандай корейский тамақтар. Осындай, өзім де білмеймін мынау қандай екенін, қазір бірге жеп көреміз. Және де мынандай уход заттар, короче. Ал менде, достар, көп ол осындай тамақтар, күнде жеп жүретін. Мынау не, мынау? Бұл антистресс, әлі Вау, болмайды. Болмай ма? Міне, тағы антистресс. Әйтеуір менде антистресс және тамақтар. Ал мамамда уход және тамақтар. Олай болса, мам, бірінші сізге орын берейін. Жарайды. Мен біріншіге осыны берейін, иә. Бұл бізде Ролтон ба? Иә. Корейский ролтон да? Иә, корейский. Бұл еще ашты болады, мам. Сіз оны жеп А, бұл көрдіңіз ашты, бе? Ашты емес қой вроде, или ашты ма? Кажется, ашты, білмеймін. Рамен, короче. Иә. Не бересің ал? Так. Мен сізге жаңа өзіңіз ұстай алып көрмеген осындай антистрессті беремін. Мә, Айша, қуасың ба? Маған мынандай раменға мынандай шар беріп отырсың ба? Добавляй, қос. Блин, ну ладно. Мынау немен? Онмен. А, онымен. Бұны мен көбінесе разбираться етпеймін. Аружан істеген бұны. Ладно, мам. Осы раменді алу үшін мен Не сізге бересің? осындай поппайт беремін. Ну-ка, қайсы? О, мына жақ екен ғой. Мгм. Ну что, мам, ну что, мам? Келісесіз ба? Жарайды, келісемін. Иә, мен де келісемін. Достар, кстати, біз бір алған заттарымызды мына шетке қоямыз және осы жақтан біз заттарды вообще қолданбаймыз. Так, енді менің кезегім, мам. Мен сіздікі уход екенін білемін, сондықтан да сіз маған сіздің креміңізге не бересіз? Менің кремім не істеп жүр мына жақта? Корейский кремім менің. Не берсем екен саған, а? Саған мынандай сағыз беремін. Көрейік. Бұл корейский сағыз. Ей, шайнап көрме бірінші. А, келісесің ба, келіспейсің ба? Блин, не прокатило. Қосыңыз, себебі бұл сіздің креміңіз. Вот именно, менің кремім бұл. Қосыңыз, қосыңыз. Тоже розовый мынандай. Ойыншық. Автоматтан алған ойыншық, короче. Ладно, мен келісемін. Менікі. Так, достар, енді мамам берген заттарын көрейік. Бірінші сол, қараңыздар, осындай ойыншық. Ішінде бір краб осындай. Ал екіншісі енді сағыз, сағызды жеп көрейік. Сен прям на ходу екен, иә? Иә, конечно. Менде жейтін ешнәрсе жоқ, сен мына попыттың ішін ашып жемесің. Сіз бұны жеп көрдіңіз ба? Нені? Мына сағызды. Жоқ, жеп көрмедім әлі. Ну, тогда мәңіз. Бола ма, не? Иә. Рахмет. Дәмді екен, иә? Клубничный? Мхм. Енді менің кезегім ғой, иә? Мгм. Сникерс. Не бересің? Бұл сіздің ең жақсы көретін сүйікті шоколадыңыз. Мен сізге Агуша беремін. Мә, Агуша не істеймін мен, бала десем, Агуша жейтін. Добавляй. Блин. Ну, тогда мен сізге чупа-чупс беремін. Добавляй. Мен келіспеймін. Мен де келіспеймін. Нечестно сізде. Ей, ана А, жерде. мына жаққа қосамыз ба? Так, сіз маған осындай ватаға не бересіз? Енді сіз қазір осыны жеп көресіз, кстати. Жеп көрейін ба, не? Үй, жеп жүрмін ғой ылғи да. Бұл А, өзгеше. Жоқ, бұл мынаны бермей ақ қояйын. Не берсем? Давайте, давайте. Мен саған, мінекей, мынандай сақина. Міне, бұл сақина мынандай. Мен мынаны қалай киемін, қараңызшы, беріңізші. Тырнайсың біреуді тиіссе. Менің мынау саусағыма ол келмейді, мынау саусағыма ол еле келеді. Қалай ұстаймын мен мынаны? Қосыңыз. Мә. Келіспеймін. Қоссың ба? Иә. Не қоссам екен, а? Осындай бүйтіп бетіңді тазалап тазалап тұратын мынандай Біз қосамын. Блокты алған жоқпыз ба? Қосамын осыны. Ну ладно, мен келісемін. Мен де келісемін. Мә, екеу алып кеттім, иә. Давайте, ананы жеп көріңіз енді. Может, жемей ақ қояйыншы, кәдімгі вата ғой дочь. Ту, мен жеп көрейін. Облом. Так, сіз маған осындай чупа чупсқа және де мынандайға не бересіз, осындай ойыншыққа. Тоже менде сондай бар. Мынандай мен Аружан жасап берді, мынандай күшті антистресс. Мам, мынау не Сен енді? потрогай, сен Сіз ұстап айттыңыз көр. ғой, мынау фигня Жоқ, деп. мынау онша емес, а мынаны ұстап көрсейші сен деген. А, бірақ ішінде не екенін білмеймін, бірақ маған осы қатты ұнайды. Прям прям рахат қой. Сонда сіз маған бір сағызбен сондай беріп тұрсыз, иә? Негізі мен келісемін. Мен де. Ой. Енді мен ба? Мхм. Осындайға не бересің? Так, мен бұл үшін бәрін беруге дайынмын. Давай, давай. Мен сізге осындай Мұхамеджанның қонайын беремін. Оны не істеймін мен? Добавляй. Ну ладно, осындай шарик беремін. Добавляй мынаған енді, Айша, мынаның қасында. Мынандай браслет беремін. Добавляй. Ту, мен келіспеймін. Келіс, Айша. Ладно, келісемін, келісемін. Келісемін. Так, қазір енді мынаны жеп көрейік. Мә, сіз менен бір затқа үш зат алып кеттіңіз, иә? Көрсет камераға, Айша, ішінде не нәрсе екен. Бұл, кажется, бір печенье осындай. Мынаңыз. Бұл, кажется, бір печенье. Чипсы сияқты. Хрустящее печенье. Бұл Чипсы. попкорн, попкорнға ұқсайды. Или попкорнның дәмі, иә. Попкорн қосылған чипсы. Сенікі бұл. Мынау сенікі ма? Не, мен жақта тұр. Иә, менікі. Иә, Достар, мен мамамның екі корейский затын алып алдым. Давай, енді сен ғой. Сіз. Сен, мен ананы Сіз маған бердім. бердіңіз ғой. А, иә. Сіз маған. Блин, менде зат азайып қалды. Мен уже пожестче боламын. Колаға не. Чупа чупс добавляй, добавляй. Мен Қосамыз. келіспеймін, менде и так та аз зат. Онда өзім. Енді мен. Ну, Мінекей. мам, ну зачем? Новый, ноп новый. Тырнаққа арналған уход. Қара, анау мынау қасындағы майы, Айша, майын жағасың, зато мынаумен екеуімен егейсің. Онда сіз мына Нарутоның браслетін тағып аласыз. Онда добавляй, қос. Ну ладно, бар, не беремін. Қос десем, қазір жылайсың тағы. Қосшы. Мен келіспеймін. Сіз менен екі зат алайын деп отырсыз. Ну что? Енді Мен сен Сіз маған осындай поп-итқа не бересіз, қараңыз. Беспонтовый поп. Зато Шиқылдамайды, пиқылдамайды мынаның. Зато айфонға бұл Менде айфон жоқ, популярный. зато не пиқылдамайды, популярный бар болсын. Бұған беспонтовый бірдеңке беру. Не беремін? Осындай беремін. Кисточка? Иә, сен жағатын. Как раз сенікі бітіп кетті ғой. Так, ладно, мен келісемін. Мен де келісемін. Енді мен да. Мгм. Спиннер попытка. Блин. Кока. Шиқылдатып көрмейсің ба? О, точно. Кока кола келсем. Это Келсем, келсем. Мен де келсем. Қараңыздар, достар, енді менде поп ит бар. А, Поп ит Simple бар? Dimple. Бәсе. Так. Мә, мен поп итімді алып алыпты ғой мынау. Мен даже көрмей Мынаған қалдым. Не бересің? Осы ғой, сен жақсы көресің, мен білем. Мам, мен Чупа сізге чупстың согы. Наруто беремін. Қос, не істеймін мен оны? Басыма тағып жүремін ба? Нарутоның заттарын жинап алып. Барни беремін. Қос, мынау мынаның қасында ты че, Барни? Қос бір нәрсе. Браслет беремін. Ладно, келсе. Зато үшеу менде. Менде, қараңыздар, екеу болып қалды. Үшеу болып қалды. Конечно же, қазір, достар, біз мынаны протестировать етеміз. Айбай. Айқайлаған не? Қорқып кеттім ғой. Туф, сорпа іштің ғой. Ой, достар. Енді кімдікі? Сенің кезегің. Блин, достар, мамамда неше зат бар, менде неше зат бар. Так, мен енді экономить ететін боламын. Давай, экономить ет. Так, енді мен кезегім, иә? Сіз маған Агушаға не бересіз? А, Агуша. Менде, достар, бір зат. Маска беремін. Зато күшті маска мынау. Қосыңыз. Маған қосамын, Агуша зачем мне? Қосыңыз. А. Сіз зато Фатимаға Зато бересіз. уход осындай крем Мен беремін. келісемін. Екеуі кетіп қалды ғой, мен де келісемін, жарайды. Мен де енді ухоженный боламын. Агушаны Фатимаға беремін. Достар, менде бір ақ зат қалды. Енді кім? Менің кезегім ба? Жоқ, мынаны көр. Сен менің очкиімді алғың келіп жүреді ғой, Айша. M&M's беремін. Так, M&M's. Ну ладно, енді амал жоқ қой, последний. Мыналарды болмайды, иә, уже алуға. Болмайды, келісемін. Мен де келісемін. Енді мен А, қалған нет, затымды стоп. істеймін ба? Қосыңыз. Мына M&M's-қа мен қосайын ба? Қосыңыз. Қоспаймын, мен келіспеймін оны. Нормально очкиімді беріп тұрсам бұған. Давай, енді мен кезегім ғой да. Ал енді мынаған бер енді. Мынандай нәрсе көргенсіздер ма? Аружандікі. Жоқ, Мұхамеджандікі бұл. А. Мұхамеджан жасап берген маған. Қымбат сыйлық бұл, если че. Не бересің? M&M басқа не? Келісем. Қосыңыз. Мам, сіз мынаны қараңыз. Мына вообще Ну үш ладно, жүз теңгеге ладно, тұрады. ладно, ладно. Жарайды, сникерс бере салайыншы саған. Қосыңыз. Келіспеймін онда. Ұят жоқ екен ғой. Екі зат беріп тұрмын, еще қосыңыз дейді. Келісемін. Давай, мен де келісемін, ладно. Сникерс. Ал енді мен қалған заттарымды істеймін ба, Айша? Иә. Осындай маскадан біреу қалып қапты менде. Блин. Сосын жаңа Наруто, ойбай, Наруто. Мына ту тырнақ уход Иә. қалды и осы очки қалды. Үш зат қалды. Мен жеңдім ба? Иә. Санаймыз ба или? Иә, сана. Так, мен бірінші. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10, 11, 12, 13, 14, Ух ты, сен көп алыпсың Еще ғой. 15. Сен жеңген сияқтысың ғой. 15. Қазір Ал енді көрейік. менікін сана. Так, сіздікі нешеу екен? Давай. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз, 10, Блин, блин, менде 15 болды. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Еще 8 бен 17. Сіз шағып А, жібердіңіз. 17. Еще мына жақта менде үшеуі бар. 17, 18 и 19, 20 менде. Мен жеңдім. Блин, достар, жеңіліп қалдым мен. Достар, Айша мамам, жеңіліп қалды. мамам жеңді. Және де, достар, келесі трейдті мен кіммен түсірейін? Мұхамеджанмен ба, әлде Аружанмен ба? Тағы да трейд қалсаңыздар, онда лайктарыңызды қосыңыздар. Сол кезде мен тағы трейд. Подписаться етіңіздер. Иә, ал дизлайк қоюдың қажеті жоқ, ол вообще жоқ. Енді, достар, комментарияға жазып кетіңіздер, кіммен түсірейін, Аружанмен немесе Мұхамеджанмен, өздеріңіз шешесіздер. Олай болса, қолдауды ұмытпаңыздар. Ал барлықтарыңызға сау болыңыздар. Сау болыңдар.